Бақытты болу үшін ертеңгі күнді күтпе. Дәл қазіргі осы сәтте бақытты бол. Өмірдің әр күні сен үшін мүмкіндік. Сен де бәрі керемет. Барлығын бақылауда ұстау мүмкін емес. Сондықтан жаратқанға тапсырып, ниетті түзеулеп, әрекет ет. Дәл қазіргі сәтте бақытты болуды үйрен. Сен де қандай кемшілік болса да, өзіңді қабылда. Өзіңді өзгемен салыстыруды тоқтат. Себебі сенің өз ерекшелігің бар. Сен қайталанбас дарасың. Сен бар жақсыға лайықсың. Сенің жүрегің тек махаббат пен сүйіспеншілікке толы. Өзіңді салыстырма, өзіңмен арпалыспа. Жай қабылда, жақсы көр, сүй, бақытты екеніңді сезін. Қайда бара жатқаныңызды нақты біліп алыңыз. Жаман ойлар сізді адастыра алмайды. Сондықтан арманды еске салып, кіші адамнан бастаңыз. Мақсаты бар адамға жаман ой келмейді. Адамдар адамға қанат береді. Сондықтан же армандаңыз. Арманыңыз орындалатынына сеніңіз. Арманыңыз қанша биік болса да, егер сіз оны шын жүректен қаласаңыз, міндетті түрде орындалады. Себебі жүректен шыққан қалауымызды Алла Тағала орындайды. Өзіңді кінәлама, өзіңді жақсы көр, өзіңді бағала. Өзің жақсы көрген адам өмірін жақсы жаққа өзгерте алады. Мына әлемнің заңын білген адамға өмір сүру ғажап, ал түсінбеген адамға өте қауіпті. Өмірінің өзгергенін қаласаң, өзіңе өзгеріске рұқсат бер. Әр нәрсенің өз заңдылығы бар. Мына әлемнің де заңы бар. Біз сол заңға бағынсақ, өмір сүру әлдеқайда жеңілдірек. Сіз өміріңізде өзіңіз қалаған нәрсеге қол жеткіңіз келеді. Алға қойған мақсатты орындағыңыз келеді. Бірақ өзіңізге деген сенімсіздіктен, белгісіздіктен қорқасыз. Қорқыныш бұл қалыпты сезім. Бірақ қорқыныш сізге билік жүргізіп, қалауыңызды орындалуына кедергі келтіруіне жол бермеуіңіз керек. Өмірді өзіңіз үшін де сүруді ұмытпаңыз. Жарқыраңыз, күлімдеңіз. Өмірдің әр сәтін сезініңіз. Өмір сүру ғажап екенін сезіне біліңіз. Адам мақсат қойып, оған қол жеткізудің орнына ішіндегі тесікті толтыруға тырысады. Себебі бала кездегі жарақаттанғанға сезімдеріміз қазіргі өмір сүруімізге үлкен кедергі. Ересек адам үнемі балалық шақтағы жетіспеген нәрсені іздеп тұрады. Махаббат, қамқорлық, мақұлдау, түсіну, қауіпсіздік сезімі.